Хабарымы жалғастырамыз. Алаштың білім ордасы қаламыздағы Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық колледжге 115 жыл. Айтулы шара халықаралық деңгейде ұйымдастырылды. Оған еліміздің әр өңірінен келген қонақтар мен оқу орнымен әріптестік қарым-қатынаста жұмыс істейтін Ресей Федерациясының Алтай өлкесінен өкілдер келді. Мерейтойға сондай-ақ облыстық білім басқармасының басшысы Сайрангүл Жұмаділова қала басшылығы мен түлектер қатысты. Қаламыздағы педагогикалық колледж бастапқыда мұғалімдер семинариясы кейіннен педтехникум атанған. Бүгінде заңғар жазушы Мұхтар Әуезовтың есімін иеленген оқу орнының тарихы тереңде. Мерейтойға жиналғандар алдымен Мұхтар Әуезовтың ескерткішіне гүл қойды. Шара барысында даңқ аллеясы ашылды. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ашылып жатқан ескерткіш тақталар тарихымыздың түгендеп алаштың білім ордасы кітабының бүгін екінші томы жарық көрді. Мұхтар Омарханұлы Әуезов атындағы педагогикалық колледжінің тарихына арналған деректі фильм дүниеге келіп отыр. Осының барлығы біздің өткен тарихымызға қазіргі ұрпағымыздың тағзым етуі. Даңқ аллеясының кезінде оқу орнында білім алған қызмет еткен ұлт қайраткерлері туралы мәліметтерді табуға болады. Вся славная история педагогического колледжа. Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық колледждің тарихы Семей қаласының қалыптасып дамған тарихымен тығыз байланысты. Қазір мұнда білім алып жатқан жастардың алдында еліміздегі рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру міндеті тұр. Білім ошағы ғасырдан аса уақыт ішінде 50 мыңнан аса түлек дайындады. Бүгінде олар еліміздің әр өңірінде еңбек етуде. 31 жыл уақыттан кейін өз ұстаздарымызды көріп қауышып жатырмыз. Бұрынғы аудиторияларымыз көбі музейге айналған. Осы музейді толықтырып, жәдігерлермен, фотосуреттермен, әртүрлі құжаттармен толықтыруда өте үлкен еңбектер еткен екен. Шара аясында директорлар галереясы ашылды. Оған оқу орнында әр жылдары басшылық қызмет атқарған адамдардың суреттері қойылды. Сондай-ақ семинар практикум мен волейболдан жарыс ұйымдастырылды. Арсыз Құлмадывасыва, Қарлығаш Еркін, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы.